Плесниға талып кеткен тұрғын үй кешенінің жыры бітер емес. Ақша салып, төлем қабілеттілігін өткен жылы дәлелдеп, өз пәтерлерінің нөміріне дейін білетін тұрғындар ұзаққа созылған құрылыс салдарынан әлі үйсіз жүр. Болашақ тұрғындар үй құрылысын тағы бір көріп, бұл жолда көңілдері түсіп қайтты. Өткен жылдың қазанында жаңа пәтерге қол жеткіземіз бе деген тұрғындар өздерінің төлем қабілетін отбасы банкке дәлелдеп, қажетті жарнаны да салып қойған. Кейбір жандар тіпті толық төлем жасап, тек үйдің құжаттарын қолына алуды күтіп жүр. Бүгін мінекей халықтар жиналып келіп тұрмыз. Нөмірі 4-ші үйден бізге үй бермекші болған. Үйге қуанып келіп едік. Үйге кілтін беретін шығар, үйдің көріп, ремонт біткен шығар деп. Бірақ келгенімізге қарай ішіміз, қуанышымыз өшіп, ренжіп тұрмыз. Үйіміздің ремонты бітетін түрі жоқ. Мен өз басым үйімді ақшасын төлеп қойдым полностью. Енді тілейтініміз осы тұрған халықтың атынан үйіміз тезірек бітсе екен. Дегенмен ұзаққа созылған құрылыс әлі де аяқталар түрі жоқ. Наразы болған тұрғындар бүгін болашақ үйлерінің алдына жиналып, әкімшілік мамандары мен құрылысқа жауаптыларды күтумен болды. Алайда бұларға жауап берер жан табылмады. Біз қазан айынан бастап төлем қабілеттілігімізді өтіп, жаңағы 90-ға дейін төлем қабілеттілігін өттік, бәріміз өттік. Енді біз үйді келіп көріп жатырмыз, бірақ ешқандай құрылыс жұмыстары баяу жүріп жатыр. Барлық 24 этажда 2-3 адам ғана жүреді, кафель ғана салып жатады, және кафель салатын адамдардың өздері де айтып жатыр, жұмыстар баяу жүріп жатыр деп. Амалдар таусылған салымшылар біздің арна арқылы биліктегілерге базынасын жеткізді. Өздері қаржы құйған болашақ үй сапасын аралап көрмек болған ниеттері де жүзеге аспады. Сыртқы есіктерге құлып салынған. Наразы салымшылар құрылысқа жауапты мердігерлер де еш байланысқа шықпайды деп өкпелі. Застройщик та ешқандай бізге байланысқа шықпайды. И және де застройщик бар ғой, біздің вот KKK LTD деген застройщик біздің үйді бітірмей, уже Абайдағы үйді салып жатырды. Барлық бригаданы сол жаққа алып кетті деп, осы жердегі құрылысшылардың өздерінің ауыздарынан шыққан солай айтып жатыр. Үй наурыз айында беріледі деп үміттенген жұрт баяу құрылыс барысын көріп, қоныс тойы келер айда боларына күдік тудырды. Шындығында келер айда кіру мүмкін болмайды екен. Қазір 24-25 қабаттарда дәліздер сатыда, лифтіде соңғы ретте жұмыстары жүруде. Одан бөлек бірқатар ұсақ жұмыстар бар. Бұл үй құрылысын биылғы жылдың 2-ші кварталында аяқтау жоспарда. Одан кейін құжаттық жұмыстары бар. Әділет қызметіне тіркеу тағы басқа сол сияқты шаруалар. Қайыркелді Құсайынұлы, Рустам Бараев, Наталья Зайцев, 5-ші арна.